Саламатсыздарма, кош келдиңиздер менин каналыма. Бүгүн биз шифоновый бисквит жасайтын боламыз. Бизге un керек, сөт керек, және де кум шекер, жумуртка и ак май. Биз ыдыс аламыз, кургак, суу болмоого тийиз. Энди жумуртканын ак уузу менен сары уузун ажырататын боламыз. Ең бастысы сары уузу ак уузга вообще түспеу керек. Бір кичкентай болса да түспеу керек, өйткені ак уузубуз дурустап көпүрүшмөйтүн болады. Ал бисмилля, енді осылай кылып барлығын ажыратып аламыз. Ал мінекей ажыратып алдық. Енді ак уузуну бөлөк, сары уузун бөлөк миксерлейтин боламыз. Ак уузуна биз аздап шекерди салып миксерлейтин боламыз. Бастапкы биринчи көпүрүштү алуубуз кажет болот. Азганасын биз сары уузга косамыз, сосын калганын барлыгын ак уузга косатын боламыз. Мінекей осылай аздап уже көпіргеннен кейін біз аз-аздан шекерді салатын боламыз. Құм шекерді сразу көп барлығын салып жіберсеңіз басылып қалады, сосын біздің ақ уызымыз көпірмей қалады, көтерілмей қалады. Осыған жақсылап мән беріңіздер, иә? Мінекей көріп тұрғандарыңыздай беза деген осылай болады. То есть көпіршігі аударғанда түспеу қажет, тұрады. Осылай аппақ болып уызды осылай ұрбағаннан кейін енді миксерлемейміз сарысыны. То есть сарысын миксерлейміз ғой, екеуін қосар кезде уже миксерлемейміз, өйткені ол басылып қалады, иә? Сарысын аздап миксерлеп аламыз, және оған қосатын сөт, майымызды салатын боламыз. Мінекей жаңа айтқандағыдай сары уызын аздап құямыз, барлығын емес, және бір келкі қылып араластыруымыз қажет болады. Жаймен, тез емес, өте жанынан ортаға салып, осылай араластыруымыз керек болады. Мінекей енді ұнымызды да саламыз. Ұнды да тура солай тестер, барлығын салып жіберуге болмайды, және де аз-аздан қосасыздар. Шли жай қимылдап та басылып қалмасын, тез қимылдап та басылып қалмасын. Бұл бисквит деген өте аккуратно жасау қажет, өте капризный десе болады, былай айтқанда. Бір жерін дұрыс жасамай қойсаңыз, жаңағыдай сары уызына кішкентай болса да ақ уызға түсіп кетсе де өте қиын да араластыру, көпіршу қиын. Сондықтан мынаны араластырып аламыз осылай жай-жаймен. Сонымен духовкаға саламыз. Осындай кезде уже духовкаңызды қосып қоюыңыз керек болады. Әркімде әртүрлі духовка болғандықтан мен бірінен айта алмай жатырмын, өйткені мен өзімде әсел пешім 130-140 градуста тұрғаны маған жақсы пісіреді. 180 уже тез күйіп кетеді, бетін бәрі 150, біреулерде 150, біреуде 180 болады. Негізінде 180 деп көрсетілген, менікі 140-130-да піседі.
Сондықтан өзіңіздің пешіңізге сай қоюыңыз керек болады. Мінекей осылай ыдысқа аламыз, кольцоның астынан фольганы жайып осылай қоямыз. Енді біз құйып пісіріп алатын боламыз. Барлығын құйып аласыздар, және де тең тұрғанымен жайып тастайсыздар, болмаса сол жаққа қарап үйіліп, солай болып пісетін болады. Мінекей біздің уже бисквитіміз дайын болды, және де онда үлкен шапка болған жоқ. Қазір оны шешіп аламыз, сосын ішіне крем жасайтын боламыз. Мінекей енді аламыз, жан-жағында фольганы алып тастауымыз қажет болады, және аздап аккуратно жаймен алып тастаймыз. Міне асты уже әдемі болып піскен, қызыл болып, шапкасы ондай үлкен емес. Мен 30 диаметрде торт жасадым, өйткені маған сондай үлкендеу жүрек жасайтын болам қазір. Пышақпен жан-жағын осы не істеп алмасаңыздар, босатып алмасаңыздар, жабысып қалған болады, сондықтан кольцодан шешілмей қалады. Осылай шешіп алып тастайтын боласыздар. Мінеге көріп тұрғандарыңыздай шет-шетінен кесіп, біз оны 3 коржға бөліп алдық. Енді біз крем жасаймыз. Бізге кремге сливки қажет, творожный сыр, сахарный пудра барлығы қажет болады. Біз бірінші творожный сырға сахарный пудраны салып, араластырып аламыз, жақсылап. Араластырып алғаннан кейін оған біз сливкиді қосатын боламыз. Мінекей көріп тұрғаныңыздай осылай бір келкі болып араласу керек. Енді сливкиді қосамыз. Оны да жақсылап көпіршітеміз. Мен көріп тұрғаныңыздай қап-қатты болып қалды. Творожный сырдың арқасында азап қоюланады біздің креміміз. Енді мен жүрек жасауым керек болып тұр. Кәдімгідей бірінші кремді жағып, тортты жинап аламыз. Осылай жағып шығасыздар. Мен ішіне варенье салдым, және де кейінгі коржына мен уже кішкентай капля шоколадтарды салатын боламын. Әркім әртүрлі, банан салсаңыздар болады, болмаса құлпынайдың вареньясын салсаңыздар болады. Өздеріңізге байланысты қайсы кремдерді жақсы көретініңіз. Міне шоколадтарды салып шықтым. Мінеке көріп тұрғандарыңыздай, енді біз холодильникте 2-3 сағат тұрды тортымыз, оны аламыз, және де мен жүрекше жасайтын боламын. Азап сіңу керек, мұздап тұру қажет. Осылай жүрекшені кесіп алатын боламыз, жүрекшеге. 2 құлағын кесеміз, есік жанындағы, арғы жоғарғы 2 жанына креммен жабыстырамыз.
Мінекей болды, екі жанынан алып кремдеп біз осылай жабыстырдық. Енді жүрекше болды бізде. Осыған енді біз кремді жағып шығамыз. Енді біз сыртына кремді жағатын боламыз. Ал бұл не деп сұрайтын болсаңыздар, осыған біз жүрекпен мындай глазур еріген шоколадпен жазып шығатын боламыз жүрекшені. Қазір көресіздер қалай ол болатынын. Мінекей осылай жүрек, оны морозилькқа біз салып қатырып қоямыз. Және де пока жан жағына біз мынандай шоколадтарымызды, печенькаларымызды қойып шығатын боламыз. Кейін жаңағы шоколадты жанына қыстыратын боламыз, ортасына. Міне уже салып болдық. Енді жаңағы шоколадымыз морозилькте қатты. Осылай жанына қоятын боламыз. Сосын бетінен кремді жағатын боламыз. Мінекей тортымыз дайын. Осылай жасадым мен. Енді өздеріңіз қалауларыңызбен қалай декор қылсаңыздар, өздеріңіз ой фантазияларыңызбен істесеңіздер болады. Осы рецептім сіздерге пайдалы болған болса, маған класс басып, колокольчикқа басып, келесі торттарымызды көріп отырыңыздар. Тіркеліңіздер, сау болыңыздар. Сіздерге ас болсын.